Өзге де тақырыптармен жалғастырсақ, емдік су инфекция таратып ауру етуі мүмкін. Тойханалар мен тұрғын үйлерден шыққан кәріз қалдықтары Қошқарата өзеніне төгіліп, бұлақ суын былғап келген. Экология департаменті осылай дейді. Жауаптылардың айтуынша, Қарасу, Бадам, Сайрам су өзендері де мәз емес. Аталған өзендері құрамынан да ластаушы заттар концентрациясы анықталып отыр. Белгілі болғандай, өзен бойындағы кейбір тұрғын үйлер мен мейрамхана иелері аула маңынан кәріз құдығын қазып, ондағы қалдықты арнайы орынға апарып төкпеген, артық шығынданғысы келмей ақшасын үнемдеуді көздеген, табиғатты ластап, емдік суды былғағандар енді айыппұл арқалайды. Жеке кәсіпкер Усманова кәсіпкерлік нысаны кәріз құбыры арқылы сарқынды суларын каналға төгіп жатқандығы анықталып, Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 331 бабының бірінші тармағына сәйкес әкімшілік айыппұл салынып, заң бұзушылық туралы нұсқама берілді. Департамент арыз шағымдар негізінде тексеріс жүргізіп, кәсіпорындардың экологияға тигізер әсерін анықтайды. Шағымдар негізінен тұрғын үйлер ауласында мал ұстау, қалдықтарды өртеу, жағымсыз иіс тарауы, суда, топырақты ластау себебінен түседі. Ауаға зиян заттар тасталып жатыр деп арыз шағым келіп түссе, біздікілер жаңағы ауадағы сынама алады. Суда болатын болса, судан сынама алып бізге инспекцияға беріп отырады. Соның негізінде инспекция тиісті шараларды қабылдап отырады. Тексерістер нәтижесінде 55 әкімшілік іс қозғалып, 170 миллион теңге айыппұл салынған. Қанат Жолдасбек, Али Мәлік, Нүркен Жалбиев, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.